Ассаламу алейкум. Бүгін ноябрьнің 11 эфирде нәтиже программасы студияда сіздер мен Шевкет Аматулаев чалышам. Ишгалжилер махкемесі Ахмеджетте тұтылып Хизбут Тахрирге алақасы бар деп қабатланған Тофик Абдулгазиев, Рустем Шейхалиев, Раим Айвазовны кележек сене февралінің 15-не қадар апсте қалдырды. Джемил Гафаров, Фархат Базаров и Рустем Сидхалиловның давасы да бақылмақта. Дабыр Мабуз Шабан Умеров махкемеде ярамаған оңа жиле ярдым чағырғанлар. Эпсіні мартның 27-сінде ишгалжилерінің күтлеви тарамасындан сон тұтқан еділер. Адвокатларынан делелеріні ишгалжилер махкемесі козогыны біле алмады. Кечкен жұма күні ишгалжилер махкемесі да бұл дава бойынша тұтылған да 7 мабуске сыңырлану фусылына кележек сене февралынан 15-не қадар ұзатқан еді. Ходатайств, касающихся того, что их содержат в клетке в зале судебного заседания, почему-то выделили самый маленький зал, 4-й зал. Это самый маленький зал, который существует в этом суде. Судья уверял нас, что залов больше нет, что они все заняты. И вот почему-то именно нам достался, который раз именно такой маленький зал. Мы говорили сегодня о международном праве, которое обязаны применять нашим подзащитным, что они граждане Украины, и в отношении них должна применяться 4-я Женевская конвенция. Тоже оставлено абсолютно без внимания. Да, учайға апсте қалдырылды. Ростов-на-Дону шеерінің Ленинск район махкемесі Ахмеджетте тұтылып, терроризмде қабатланған Руслан Сулеймановқа сыңырлану тедбарына девам еттірді. Адвокатларынан талапларына бақмадан махкеме отырышы қапалы режимде кечірілген. Руслан Сулейманов мартның 27-сінде ишгалжилерінің күтлеви тарамасындан сон онлар же Қырым татарынен берабер тұтылған еді. Посещение этих судов дает силы нашим братьям, дает уверенности и стойкости, и самое главное, оно подтверждает ту абсурдность обвинений, которые им пытаются навешать сотрудники силовых структур. Ярым елдан берлі Раим Айвазовның айлесінде көзияш ве азатлық аққында қабер беклейлер. Оны ишгалжилер апрель айында Қырымның мемори сыңырында тұтып, азапларға ұғратып СИЗОға ташлады. Бұл эпсо дегер мабуслерінің тақдиріне первасыз олмағаны үшін евде оны 2 баласы ве умыр арқадашы беклей. Тafsilatlıca Levkamızda. Апрельнің 17-сінде Раим Айвазов ишгалжилерінің армянск кырыш-чыкыш ноқтасында хырсызланған еді. Оны урып тарлаға чықарып, атмаға айшандырғанлар, ишгалжи кемиет о рус апсханелерінде олған Қырым татарларға қол тұтқаны үшін оны терроржи олар ақыдландырды. Әр вақыттаки кебі ич бір избатсыз. Ишгалжилер бұтын бұйсун маханларыны қорқозмақ үшін елінден келгенini япа. Человек, который, словом, не то что делом, словом не упоминал о терроризме, на сегодняшний день его обвиняют в терроризме. Это все прекрасно понимают. Не то, что там обычные люди какие-то понимают, а все судьи, прокуроры, следователи, они все прекрасно понимают, что этот человек невиновен. Evde Raim'ni 2 kızı ve ömür arkadaşı Mavile Bekley, onların da bir balası olacak. С того момента, как его забрали, мы его каждый день ждем. Дочка очень скучает. Постоянно спрашивает по нему. Когда он до его ареста, она постоянно подходила его, целовала, обнимала. Как только он уйдет за дверь, она начинала плакать. И сейчас нам очень не хватает его. Ишгаль ve күтлеви репрессиялардан башлап, Раим ватандашларының меселеріні көріп, четте қалып оламайды. Şimdi озу апске оғрап, бұтын Қырымдан инсанлар ona қол тұтып, янында олмаға ашыққа, Мавиле етқанына көре ақайы үшін бұл ең мұйымдыр. Приходят гости, помогают продуктами. Мужу ежемесячно делаются передачи. На судах собирается народ. Когда суд был открытый, в зале места не было. Зал был полный. Русы серлегенден язған мектуплерінде Раим она вәйлесіне қол тұтқанларға дайымы тішікірлер білдіре. Көтеклену вейшғалжи қоветшілерінің рухи джеттен басқысына бақмадан о Украина ватандашы олғаныны білдіре. Владислав Стужук, Заман, АТР.
Ярмада умуми турмеге чевірле екібен 26 сенесіне қадар işgalciler Қырымда да 2 сезо құрмаға ниетлені ең азындан 1500 ерлік. Украина Хельсинский аққорчалайжы группасында айтқанларына көре işgalciler кележекте күтлеви яқалануларға азырлана дейлер. Ярмададаки екені ақмеджі сезосы işgalден сон рық-марық толы. Це така загроза пугало, погроза навіть, я б сказав так, тим, щоб нагадувати про те, що який режим встановлений зараз в Криму і яке може майбутнє чекати тих, хто буде висловлювати непокору або якимись діями виказувати цю непокору цьому режиму. Сабақ сияси Мабусасан Чапухнын евінде ақырабасы ве яқынлары топлашып, оның сағлығы үшін дуа оқыды. Асан аға ве да уч Қырым татарыны işgalciler көветшілері 2017 сенесі ноябрь айында тұтты. Эпсіні Санки Дерсін түрк ватандашындан пара талап еткенінде қабатладылар. Нетижеде эпсіне уч ве уч ярым елі ғияби апыс мұдетлері белгіленді. Асан Чапух сезуда тұтылғаны вақыт инсультқа оғырады. Бұра ебелсі онда онкология хасталығы белгіленді. Ошымды тедавилігінден кече. Дабыр сербестік үшін 2 сейтлер қасабасында кечерілданда первасыз қалмағанлар топлашып, Ялтыда тұтылып, терроризмде қабатланған ватандашларымыз азат етілмесі үшін дуа оқыды. Сөз Муслим Алиев, Вадим Сирук, Арсен Джипаров, Эмирюсин Кукуин, Вербекиров, Ерифат Алимов аққанда кете. Оларына Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатлайлар. Мабуслер 13 жылдан 20 жылға қадар азатлықтан марум етіле біле. Укум ярын Ростовтоке арби махкемеде шығарылмалы. Их увезли с Крыма, законно обвинили в терроризме и хотят осудить на очень долгие сроки. В чем вина ихняя, за что дают такие сроки, нашему народу и джемату до сих пор непонятно. Иншаллах, как мусульмане, как народ, как единое тело, мы должны сделать от себя зависящее, в чем-то помочь, поддержать семьи этих ребят. И сегодня мы решили сделать дуа в честь наших ребят. Пусть Аллах в скорейшее время освободит их. Қырымда олған дегер вақайлар аққында Есенев бетекелев қамызны сейретіңіз. Қадими Херсонес, Виранола, Қырымның işgalci кемиеті антик-археологи қорықны сөзде абаданлаштырмаға башлады. Реконструкциялара қадландырған ішлер ақықатта тек Вирандыр. ЮНЕСКО мерасына керсетілген қоруқ территориясында қоручылық ясақ етіле, ләкин хан сарайынен олғаны кебі işgalciler бұна құлақ асмай. Херсонес территориясында әнді чоқ демір конструкциялары, күтлеве гленжилер үшін мейданчық, сенсор киоскларыны ве бұйық стендлер қойылды. Акмезжитнын демир yol вокзалы Эвилде Кырымнын эң муим ерлеринден бирі. Шимді оның территориясында сахрадаки кебі адам yok. Böyle vaziyetinde 6-cı yıl devam etti. Vokzal yanındaki meydanda автостанция да boş. Adamlar ne avto ne de trolleybus kasalarında korunuyor. Bazarda da ses şamata yok. Eskiden Kırımnın timsali ya da Kırımnın kapıları olarak adlandırılan Akmezjitnın vokzalı işgalden evvel kunde 50-60 tren kabul etiydi. Sıcak iyul-avgust aylarında kunde mından 100.000'ge yakın insan kelip geçiydi. Gemige kırmige istesen sırağa dıgıldı arandaki gibi bölmege tur. Akyarının körfezinde karavullarının ayıp hareketlerinin video içtimai ağlarda peyda oldu. İnsanlardan biri körfez yanında yolcu katerleri çakan yerden karavullar demir kapılarının insanlarının nasıl baskanlarını aks etken video çıktı. İnsanlar ise hiçbir şey yapıp olamay. Виктория Бойко, Zaman, ATR. Украина Русиге қаршы дава елларнен бақыла біле. Русия бар күчінен дава бақылмасыны ұзатмаға тырышыжа. Халқара махкеме Украина ақылы олғанны таныса да Русиге қарарыны еріне кетіртмеге қиын олы Қарарыны еріне кетірмек үшін насыл ұсулар олғанны мұғберлеріміз тариф ете. Филименк, Бірлешкен Миллетлерінің халқара махкемесі Украина Русия Федерациясына қаршы даваны бақа ве дава бойынша ось юрисдикциясыны таный. Росія перше буде відповідати за порушення міжнародного права і за порушення прав людини. Це перше в історії, коли вони будуть за це відповідати. Яким чином?
вони будуть відповідати в суді по всім фактам і по всім нашим звинуваченням, які представлені в українському меморандумі, включаючи MH17. Русия Федерациясына каршы шикаятны Украинада кибин 17-сіне бергенеді. О вакыт Кремль Украин территорияларында террорчыларға пара беруінде ве Кырымда олған ырк айрымында кабатлады. Русиялилер Мариупольны ве Краматорскны атышке туткан bundan гәрі Малайзия ава yollarının учағыны ұрып түшірген канунсыз құрылышларға силат ислим еткенеді. Кремльде джинкеверлерінің әрекетлеріне аляклары олғанны танымайлар. Бунин берабер рус дипломатлары Гага mahkemesinin kararına göre Moskvanın çoxusu şikayetleri kabul etilmedi de bildiре. Anda dava bakılğanı vakit Ukrayna'nın şikayeti de kaytarılacağına umut eteler. Решение суда о наличии у него юрисдикции не предрешает исход дела, в том числе с учетом того, что к 8 декабря 2020 года России еще только предстоит представить свои контраргументы по существу спора. Российская Федерация рассчитывает, что на этапе рассмотрения спора по существу Международный суд ООН в полной мере учтет позицию России и в итоге оставит без удовлетворения все украинские претензии. Дава экибин 20 декабрь айында бақылы башланмалы, ләкин бұйық ихтимальнен Украина Русия Федерациясына қаршы дава бойынша махкеме en az 5 yılға созула біле. Кремль есе бұна имканлар ярата біле. Бойлелетнен адвокат Николай Полозов изат берді. Халықара махкеме Украина ақлы олғаныны таныса да, Русияге қарарны еріне кеттіртмеге қиын олажақтыр. Само решение это вряд ли отразится как-то на россиянах, но здесь мы упираемся в то, что Россия является постоянным членом Совета Безопасности и может себе позволить в тех или иных моментах, которые ей не нравятся, не выполнять решения этих судов. Но это может быть основа для принятия других решений, экономических, политических. Опять-таки это будет зависеть от политического расклада на тот момент. Россияндагы ел девамында Кырымда меджлиснын ясак этувы вежхал етілген ярымадаға оның лидерлері ве Кырым татар милли әрекетнің фаалеріне кермемесі бойынша емерні лягу етмесі қарарны козу гуне алмай. Айны шекілде Кремль Украин денизчілерінің азат етілмесі бойынша Денис махкемесінің қарарына құлақ асмады. Це є показником того, наскільки Росія вважає для себе обов'язковим виконувати норми міжнародного права. Тому що йдеться про норми міжнародного права, які є, власне, нормами, що носять рекомендаційно-зобов'язальний характер. Але механізму примусу до виконання цих норм фактично не існує. Келечек әрекетлерні белгілемек үшін халықара махкеме шикаятны берген вақытта Украинада олған вазиет бойынша нәтижелерні бермек керек. Сонра оларны халықара ортақларға тәжавузжи мемлекеттен санкцияларны чықармасына yol бермемек үшін себеп олара қоланмақ керек. Меджлисте Будавада Русияның ғалбесіне темелер жоқ деп білдірелер. Демек, месулиеттен қачмақ үшін Кремль ос айын ойынларыны азырлайжақ. Особливо щодо збитого малайзійського літака. Вона буде працювати з урядом Малайзії, буде створювати якісь паралельні структури на кшталт Меджлісу кримтатарського народу в Криму з тих колаборантів. Рифат Чубаров айтқанына көре, Русияны махкемелер қарарларына еріне кетірмеге мечбур ола білген екәне ел бір қач айлық қаты иқтисади санкцияларының керсету выдыр, айрыжа энергетик эмбаргосы. Виктория Козубы-Слямпенко, Заман, АТР. О саланындар билер жетлештірілігі ярынға қадар девам етежек Петровска ве Богдановка живарында 11 арби яңы позицияға кечірілген. Да 14 селянын позициясы деңіштірілген. Оғыз ел башчылығы қабер еткеніне көре ұммен 42 арбинын, 48 селянын, 3 юк машинанын ве 2 зырқлы техниканын ерін деңіштірілмелі. Украин арбилері жебе сызығындан шымды 1 километр месафеде ерлеше. Шымды саперлар есе майынларына йоқ еті башлады. Було відмічено просування знову на ті позиції, звідки відійшли. Тому, відповідно, українська сторона, адекватно реагуючи на дії противника, знову зайняла позиції. Тому
це ще раз говорить про те, що в разі, коли противник буде порушувати і взяти на себе зобов'язання, то ми в короткі терміни передбачаємо знову ж таки заняття тих позицій, звідки ми відійшли. Америка президенті сайлауларына Украинаның ичбір алақасы жоқ. Бұны Биас сарайда таныдылар. Шымды есе Америка Бірлешкен Девлетлерінде Түркияге қаршы яңы санкциялар азырлайлар. Себеплері ве дүнияда алған дигер вақиялар аққында есе невбеті келевқамызда тариф етіле. Эршей уйдурылған Америка Бірлешкен Девлетлерінде кечкен президент сайлауларына Украинаның ич алақасы жоқ. Бұны Биас сарайының эки мемуры Авропа суалері буюнча Милли тәлөкесізлік шурасының мудиры Александр Виндман ве сабық меслячи Фиона Гилл таныды. Әвел Дональд Трампның адвокаты Руди Джулиани білдіргеніне көре 2016 сенесі откерілген сайлаулар девамында Украина Трампның рақыбы Гиллари Клинтонға қол тұтып, оның штабы еле гизлиден келішкен екен. Ләкин Биас сарайының тәмсілчілері ичбір ресми избатлар бермеді. Сайлауларға Украина мемурларының алақасы сахте оларақ адландырып, келечек сене кечілелечек сайлауларда Русиялілерінің незарет етмеге чағырдылар. Русия бірлік Түркия үшін бір иқтисади дарбе олабыле. Америка Бірлешкен Девлетлері Анкараға қаршы бір sıra санкция азырлай. Оларны Түркия С-400 рус ракет комплекслерінің сатын алмақтан рет етмесе керсеті жеклер. Бұл ақта Дональд Трампның меслиатчысы Роберт О'Брайен білдірді. Бұнын бірабер санкциялар бұл чаршынбе күні кечірележек Түркия ве Америка Бірлешкен Девлетлері президентлерінің корушывынден да әвел күчіні алабылелер. Бұл сене Түрк акимиеті Русияден бір С-400 зенит ракет комплексini satın alған сон, Вашингтонына ось F-35 яны қырыжыларыны сатмақтан вазгечті. Санкедерсін Москва комплексның сезгі радары вастасынен учақның имкәниетлері ақында малюмат алабеле деп қорқалар. Бинлерджи инсан Парижде ислам фобиясына қаршы юрушке чықты. Френкистан пайтақтының соғақларында мұсылманларға қаршы олған дин айрымыны тоқтатылмасыны чағырдылар. Ислам соли Френкистан женубінде жамиге япылған ұжымден сон радикал муминлерге қаршы атеш ачып, екі адамны яралағанда кергенлешті. Наразычылар тежавузны тоқтатып, тек дин бақышларына көре яқшы веяра майдамларға айырмамаға чағырды. Анна Макаренко, Заман, АТР. Кичик Кырымлының уйдырылмаған тарихы Киевде Чоқатлыев деварында кичик ватандашының ресімі пейда oldu. Бұл ресім ватандашлықсыз проблемасына бағышланғандыр. Тәпсілетліжа мұхберлеріміз икееті. Аман-аман бір ай азырлықлар ве бір апталық іштен сон Киевде Подолда Кырым парчасы пейда oldu. Кичик оғланы дивар үстіндегі ресімде ақсеттілер. Оғланын арқасында есе ишғал етілген ярымаданын есас тимсалінден бірі қарылғачлар ювасы коруне. Декілька років тому прочитала знов-таки в соціальних сетях, що маленька дитина, хлопчик, мені здається, з Сімферополя, Севастополя, намалював собі український паспорт. Багато де була в Криму і були багато роздумів, що малювати, гори, там, пляжі, не було якось так, але вирішили, що візитівка – це ластівки на гнездо. Ватандашлықсыз яшаған инсанларны көстермек үшін ресамнын бір қач фыкыры бар еді. Ләкин конкурста бұл вариант үстін чықты. Кичик бала айдын келечегімізге ішанч дей. В мене було багато ескізів, тут є такі, де, я хотіла малювати, що всі там громадяни, а інколи тільки як тіні. Це хиткий такий шлях переходу від однієї держави до іншої. Щось може трапитись на цьому шляху. Такий, ніби в мене був такий, ніби як дитячий малюнок, ідея. Оцей ескіз я подавала, такий перший був. І він виграв. Бірлешкен миллетлерінің малюматына көре, дүнияда тахминен 10 миллион инсан ватандашлықсыз яшай. Олар арасында учте бір бала. Ресам айтқанына көре, ватандашлық меселесі балалар үшін анламаға қиын олса да, олар интуитив шекілде өзіні халқының парчасы оларақ дуя. Слово громадянин – це дуже таке складне слово. І прям так за один раз дитина не може написати його вірно. Тобто, мені хотілося, щоб він так довго над ним малював, працював, там щось
вичитував, там, можливо, там, поправляв. Діти теж вони вже себе самоідентифікують з України. Україна да шимди ватандашлықсыз, отуз беш бинден зияды инсан яшай. Аманыман 50 бин ватандашлықтан қалмаға телюке алтында бұлына вишгалден башлап ел вазиет епфеналаша. Ватандашлығы олмаған адамларының керчек сайысы келечек елінің сонunda бұтын Украина сәкенлерінің жедвелге туру вақтында белли олacak. Надия Михайлова, Юрий Комаров, Zaman, АТР. Dünya чемпионатының алтын медалі. Қырым-татар паралимпик атлеті Лейля Джаметова 100 метрлік месафена манаман 12 саниеде чапып кечті. Dünya чемпионаты Дубайде кеченда 122 мемлекеттен спортшылар иштирак етті. 4 күнлік ярышындан сон Украинаның паралимпик тақымы қазанған алтын мұкафатлар бойынша 3-ші сырада. Бұда қада нетиже программасы сонына еттепіңізге қайырлы ақшамлар тілейм. АТР-ден айырылманы скорыш кенже.